Елордалықтар үшін кейінгі 2-3 күн оңайға соқпады. Алдында ғана ағашы бүршік атып, шаңы шығып жатқан қаланы қалың қар басты. Сәуірдің ортасында омбылап қалған жұрттың қатынауы қиындап кетті. Бүгін сабақта болған жоқ. Мамандардың айтуынша, бұл кейінгі 30 жылда болмаған жағдай. Ал бұған астаналықтардың өздері не деп жатыр, алда қалай болады, әріптесім Бекзат Амановтан білейік. Бүгін ақпанның 76-шы күні елордалықтар осылай деп әзілдеп жүр. Себебі қалада көктемнің иісі де сезілмейді. Шаһарды қалың қар басқан, мұнда соңғы 3 күнде жауған қар бір айдың нормасынан асып кетті дейді мамандар. Тағы бір дерек, мұндай табиғаттың тосын сыйы 1996 жылдан бері алғаш рет болып тұр. Аждан жүріп отырмыз енді, үлгере алмай тұрған шығар, аяқ астынан болған жағдай ғой. Апрель айында қар жауғанын көрген жоқпын. Таңертең тұрғанда жүрістіріс қиын болды, себебі жаңағы дворлар қарға толып кетті. Астананға барған кезде автобус көп тосып қалды, где-то 30 минут, жарты сағаттай. Автобус жүру тоже қиындаған сияқты. Таксимен келдік, енді такси де өзі қиын болды. Жолда көптеген нелер болды, пробкалар. Автобус жүрмеуі болды, сосын көптеген пробкалар болды. Қанша уақыт автобуста? Бір сағат күттік қой автобусты, бір сағат қой. Я, табиғаттың тосын мінезі ешкімге оңай тиіп жатқан жоқ. Әзіресе көлігін жазғы дөңгелекке ауыстырған жүргізушілерге қиын. Өткен тәулікте қалада 150-ге жуық көлік соқтығысып, екі азамат зардап шекті. Полиция департаментінің мәліметі бойынша апаттың барлығын жазғы дөңгелекпен жүрген жүргізушілер жасаған. Ал синоптиктер тұрақсыз ауа райы алдағы уақытта да сақталатынын айтуда. Елдің басым бөлігінде жаңбыр мен қар жауады, күн суытады. Шығыста 18 сәуірде қатты қар жауады, оңтүстік шығыста 18-19 сәуірде кей уақыттарда қатты жауын шашын болады жаңбыр және қар түрінде. Скандинавия аудандарынан солтүстік батыс антициклонның енуінің әсерінен 18-20 сәуірде еліміздің солтүстігінде, орталығында, шығысында түнде ауа температурасы 7-15 аязға дейін төмендеуі күтіледі. Құтқарушылардың да жұмысы қауырт. Осы күндері оларға 3500-ден аса қоңырау түскен. Қала сыртында қар құрсауынан екі көлік шығарылып, ішіндегі адамдар шаһарға жеткізілді. Қазір 4 бағыт бойынша қозғалыс жабық. Жағдай осындай. Сіз де жылы киімді сандыққа салуға асықпағаныңыз абзал. Себебі Астанаға биыл да көктем кеш келеді. Бекзат Аманов, Дәурен Жорқабаев, Хабар 24.